Талдықорғанда Абай ескерткішіне арналған ашық архитектуралық байқаудың қорытындысы жарияланды. Нәтижесінде сәулетші Мерлан Азмағамбетовтің жұмысы үздік деп танылды. Қоладан құйылатын Абай ескерткішінің биіктігі 6 метрден асады. Ал оның тұғыры граниттен жасалмақ. Жалпы өңірде хакімнің 175 жылдығына арналған мәдени шаралар өткізіле бастады. Алматы облысының орталығында ұлы ақынның мерейтойына арналған 100 шақты мәдени шара ұйымдастырылады. Олардың дені түрлі фестивальдар мен ғылыми конференциялар, байқаулар мен шығармашылық кештер. Члены жюри отобрали. Таңдаудың ең басты критерийі қайталанбас көркемдік образ жасау болды. Талдықорғанда ашылатын ескерткіш өзге қалалардағыдан ерекшеленіп тұруы тиіс деген талап қойылды. Сол себепті қазылар алқасының мүшелері ақылдаса келе сәулетші Мерлан Азмағамбетовтың жұмысын таңдап алды. Ол Абайдың қарасөз оқып отырған мүсіні болады.